Сампо, мына жақтан ана стерео звукты ала алмай жатырмын, қалай алады? Қарашы. Блин. Тоқта. Тағы бір істеймін. Сампо, енді өзіміз алған не ғой, көрдің ғой сен, кішкене стерео звук қуып жатыр мына жақта. Сабыр. Ой. О, келе жатыр, иә? Кеп қалды, иә? Ойбай. Ойбай, ойбай, мына жақ емес, мына жақ. Е, заебал, е. Тыңдашы, тыңдашы, тыңдашы. Түнде сен ертең болашақ күйеуіңмен жыныс қатынасқа түскен екенсің, қандай звук шығарасың, нахуй? Мына жақтан управлять етесің ғой? Ойбай, қазір істеп тастайын. Ойбай, күйеуім, деп сосын малына қумашы, нахуй. Мен сөйтіп тұрамын енді, амал, амал который. Вообще мынау сағат дұрыс емес екен, барып өткізіп тастау керек мынаны. Ару, нормально істе, болмаса пошел ты, иди сюда, нахуй. Түсіндің ба? Давай, нормально істе, давай. Давай, кет. А, о, үш дауысты істедім. Я заебал, нахуй, болды, болды. Е, давай. Нормально. Е, Нормально. Е, мен сені ұттым ма, нахуй, нормально? Е, нормально істедік қой. Ару, мен сені 8000 очкода ұттым ба, мен сені? Давай, істе, заебал. Е, бір ай деген сөз айт, нахуй, орындамай. Давай. Давай. Ойбай, тоқта, тоқта. Тағы бір, тағы бір, давай. Шанс берші, пожалуйста, Сампо, жасаймын, давай. Сампо, шанс берші. Давай. Эй, мынау управлять ете алмай жатыр мына жерді. Қиын болып жатыр мынау. Ойбай, бля, тоқта, тоқта. Е, Блин, е, е, емес заебал, қой. Тыңда, нахуй. Тыңда. Шеше. 3 минут. Ба, отырасың. Тұр, давай, кеттік. Тық. Қатты саусағың мындай. Тық қатты. Тықтым ғой, басқалар тықмайды. Суап тық. Е. Аха. Былай, міне, қатты тық, тесігін өтіп алып бүйтіп, обязательно. Е, тырнағым ұзын, кірмейді ары қаратай. Тігіз, давай, тық. Болды, отыр, 3 минут, бас. Долбоеб. Достар. Достар, басамыз, достар, нажимание, достар, басамыз. Кет, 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 басамыз. Топим. Топим, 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 топим. Достар, басамыз, достар. Кет, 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 кет. Кеттік. Қазақ елінің талантты жастары, біздің YouTube каналымызға тіркеліп, қоңыраушаны басып, бізбен бірге болыңыздар. Рахмет. Менің мына көрсетілген инстаман жекеме жазыңыздар, ән айтып беремін және де реклама бойынша. Мен өксінген сені ешкімге де бергім келмей, қатырмашы болды миымды, жоқ дегеніңе сенбей, бұқ атсаң мені жүрегіме оңды әбден, дәрігерім сенсің енді.